Жылдық инфляция бәсеңдет. Бұл туралы президент қабылдауында болған ұлттық банк төрағасы айтты. Тимур Сүлейменов жарты жылдықта жүзеге асырылған ақша кредит саясатының қорытындысы туралы есеп берді. Қазақстандағы және әлемдегі экономикалық жағдайдың дамуы, инфляцияның қарқыны және оны тұрақтандыру шаралары жөнінде де баяндады. Ұлттық төлем жүйесі мен ашық банкинг принциптерін дамыту және қазақстандықтардың қаржысын алаяқтардан қорғау үшін антифрод орталық құру жобалары туралы да айтты. Кездесу соңында Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық банктің қызметіне соның ішінде инфляцияны одан әрі тұрақтандыру және цифрлық қаржылық инфрақұрылым жасау жөнінде бірқатар тапсырма берді.